Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдарман? Бұл әңгімені сіздер үшін баяндайтын мен Фариза Шералықызы. Әңгіме басталмай жатып лайк басып, соңында пікір қалдыруды ұмытпайық. Адам өмірінде кейде бір сәттік шарасыз шешім бүкіл тағдырды бұзады. Бұл Гүлназдың басынан өткен ауыр, жүрек езер оқиғасы. Кейде адам шарасыздықтан бәріне қарсы шығады, бірақ кейде бәрінен бас тартып, өз жүрегінің үнін өшіреді. Бұл Гүлназдың тым кеш оянған мейірімі мен қатыгездікке ұласқан үмітсіздігі жайлы оқиға. Ол тірі сәбиін өзі көмген ана. Қателік пе, әлде тағдырдың ызғары ма? Тыңдап көріңіз, ойланып көріңіз. Гүлназ ауылға алғаш келгенде көптің көзіне түсе қойған жоқ. Үстінде ескі пальто, қолында тозығы жеткен сөмке бар. Шашы да, жүзі де күтім көрмеген. Жас шамасы 25-те болса да, жүзінде өмірден әбден таяқ жеген адамның мұңды ізі анық байқалатын. Ауыл тұрғындары оны алғашында жатырқап қарады. Кейінірек оның ауыл шетіндегі қаңыраған ескі үйге жалғыз қоныстанғанын білді. Кешке таман ауыл ішімен баяу жүріп, азық-түлік алуға шыққанын көргендер оны аяды ма, жек көрді ме белгісіз, бірақ бәрі бір нәрсені байқап еді. Гүлназ жүкті болатын. Жүкті әйелдің жүзі мейірімге толы болмай ма, деді бір әйел көршісіне. Ал оның көзі болса бос бейіт сияқты. Иә, Гүлназдың көзінде өмір емес, қорқыныш тұнып тұрған. Оның әрбір қадамы ауыр, иығына бүкіл дүние түскендей. Түнде жалғыз отырып, терезеден аспанға ұзақ қарайтынын көргендер де болды. Ол бірдеңеге дайындалып жүргендей еді. Гүлназдың жүкті екенін білетін ауылдағылар енді оның ішінің кішірейіп кеткенін көріп шоши бастады. Бір күні бір көршісі түнде оның жертөле маңында қолына күрек ұстап жүргенін байқап, дереу ауыл әкімшілігіне хабар берді. Таң атысымен полиция келіп, жертөле астын қазып шыққанда кішкентай дене табылды. Сәбидің мүрдесі. Алайда шын соққы сараптама қорытындысында болды. Бала тірі туылған. Демек ол тірідей көмілген. Бұл жағдайдан кейін Гүлназ дереу қамауға алынды. Ол алғашында 3 күн үнсіз отырды. Содан соң ғана прокурордың сұрағына күбірлеп жауап берді. Мен оны жақсы көрдім, білесіз бе? Мен өмірімде алғаш рет біреуді жақсы көрдім. Бірақ мен оны бақытты ете алмайтынымды білдім. Гүлназдың бұл сөздерін естігенде бәрі тынышталып қалды. Алайда Гүлназ жылаған жоқ, жай ғана баяу, үзіліп-үзіліп сөйлей берді. Мен ата-анамның жалғыз қызымын. Әкем бізді бала күнімізде тастап кетті. Анам мас күнем болды. Мен 17 жасымда үйден қашып, тіршілік етуді үйрендім. Бір кафеде ыдыс жуып, бір жігітпен таныстым. Ол маған жылы сөз айтқан алғашқы адам еді. Бірақ ол маған ештеңе уәде берген жоқ. Жүктілігімді айтқанда ол жай ғана күліп тұрып, өзің шеш деді. Мен оны кешірдім. Бірақ содан кейін бәрі маған теріс айналғандай болды. Қыз туатынымды жігітіме айтқанымда, ол тіпті телефонын сөндіріп тастады. Осылай деді де Гүлназ тағы да үнсіз қалды. Сәлден соң көзін көтеріп, мен оны тірідей көму арқылы тіршіліктен құтқардым деп ойладым. Ол мен сияқты жүрмесін деп деді. Прокурор да, тергеуші де үнсіз қалды. Бұл қатыгездік пе, әлде қайғыдан туған шарасыздық па, ешкім дөп басып айта алмады. Сот үкімі шықты. 15 жыл қатаң режимдегі колония. Сот залынан Гүлназды алып бара жатқанда, ол артына бір рет бұрылып қарады. Сол сәтте көзіне жас үйірілді. Бір ғана тамшы, бірақ онда бүкіл өмірдің өкініші мен қайғысы бар еді. Жертөле астына жерленген сәбиге ауыл халқы ақыр соңында кішкентай тақта қойып, ару қыз деп жазып кетті. Осы күнге дейін ешкім Гүлназды ұмытқан жоқ. Бұл оқиға ауылда әлі де үреймен еске алынады. Бір сәттік үмітсіздік бір өмірді жалмайды. Жас аналардың жүрегіне осы оқиға жетсе екен, олар жалғыз емес екенін білсе екен. Құрметті тыңдарман, егер бұл оқиға сіздің жүрегіңізді елжіретіп, ойыңызға ой салса, арнама жазылып, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыз. Сіз қалдырған әрбір пікір мен жазылу мен үшін үлкен қолдау.
Сіз бұл әйелдің әрекетін қалай бағалар едіңіз? Қатыгездік пе, әлде шарасыз ана жүрегінің үні ме? Төменге өз ойыңызды жазыңыз, бірге талқылайық. Алдағы уақытта да дәл осындай жүрек тебірентер, өмірден алынған тағдырлы әңгімелер көп болады. Сол себепті арнада бірге болайық.